Борис Джонсон Ұлыбритания премьер-министрі қызметнен және консервативтік партия жетекшілігінен кетет. Алайда ол үшін ол үкімет башысы міндетін күзге дейін, яғни жаңа лидер таңдалғанша атқарады. Корольдікте премьерге сену мәселесіне байланысты саяси дағдарыс бірнеше айдан бері өршіп, осы аптада шарықтау шегіне жетті. Соңғы күндері Британияда 50-ден астам министр қызметінен кетті. Олардың ішінде Джонсонның ең жақын сыбайластары бар. Айта кетсек, Джонсон талай рет жалған сөйледі, билік құмар деп айыпталды. Сонымен қатар ол пандемия кезінде резиденциясында кеш өткізгені үшін үлкен дауғарында. Джонсон өзіне тағылған кінәларды алғашында жоққа шығарғанымен кейіннен айыбын мойындап көпшіліктен бірнеше рет кешірім сұраған.